Ақан мейрам мен бәрімізді құттықтаймыз, мұны жаңа жылымыз. Ұлы бүрінмен. Аман есен болыңдар, айтур іштеңе көрініп қалмаңдар. Так. Мынау. Әмин ағай. Не, запись жүріп атыру, бастадық. Орыс философиясы туралы ойын, 9-шы дәрісіміз. Кешеде оқығамыз, бүгін сіз сон жалғастырып атырмыз. Мынадай жоспар құрып қойдық. 18-ші, 20-ші ғасырдың басындағы орыс философиясы дейміз. Анау бір слайдтан көрініп атыр ма? Көрініп атыр. Иә. Содан да кішкене жазып үлгермесіңдер. Мен дегенде асылыспыз 20-25 минут қана болатын нәрсе ғой. Мынадай енді орыс философиясының ерекшеліктері туралы айтайын деймін. Кішкене сосын жерде орыс философиясының негізгі бағыттары. Әртүрлі бағыттар бар ғой, сол бағыттар туралы. Сосын көрнекті өкілдері дедім. Орыс философиясының көрнекті өкілдері. Енді мінекей 18-ші ғасырдан басталады өзі орыс философиясы. Өздерінің кәдімгі пікірі бойынша сол. Носовтан, Радищевтен басталады деп жатыр ғой. Кеш басталған дейді. Так, 20-ші ғасырда орыс философиясы уже басқа болып кетті. Кеңестік философия, маркстік, лениндік философия болып кетті. Сондықтан да басымен шектеп жатырмыз. 19-ші ғасырдың басымен. Естіліп жатыр ма? Мынау батыста осы кезге дейін орыс философиясын орыс философтары мойындамайды. Мынау кешеде шетелден аударылған кітаптар бар ғой. 4 томдық Энтони Кеннидің философия тарихында бірде бір орыс философ, орыс ойшылық, орыс философы аталмайды. Орыс философиясы туралы вообще әңгіме болмайды. Неге десеңіз, олар философияны батыста ғылым деп түсінеді. Гносеология, методология, логика, онтология деген сол сияқты неге көңіл бөледі де, именно вот орыс философиясын да даналық, түсінік туралы. Тәлім тәрбие мәселелері орыс философиясында негізгі мәселелер осылар. Бұндай философияны олар философия деп танымайды. Сондықтан да орыс философиясын неге қоспайды? Орыс философиясының негізгі идеялары, проблемалары әдебиетте. Кәдімгі классикалық 19-шы ғасырда, 19-шы ғасырдағы классикалық әдебиетте. Ол әдебиетпен байланысты философияны олар тағы философия деп есептемейді. Орыс философиясының негізгі діни философия. Оны да олар философия қатарына қоспайды. Именно ғылымнан қашық деп есептейді. Батыста бір философты ғана мойындайды. Кімдерді дейсіз ғой? Бердяевті. Бердяев Николай Александров. Ол 1922 жылы кеңес совет ресейден совет одағынан қуылған. Ол кеңес өкіметін мойындамады. Ленинді философ деп есептемейді. Кейін кеңес философиясын догматизм деп сынады. Ол көп жылдар Германияда тұрды, Францияда тұрды. Именно оның шығармаларының несі, именно батыс, біз кеңестік философияның тақырыптарына ұқсамайды, батыс философиясының тақырыптарына ұқсайды. Бірде айтты, персонализм бағытының өкілі деп есептейді. Персоны деген тұлға деген сөз ғой. Ол Бердаевті мазалаған мәселе, көп толғандырған мәселе қарапайым адам. Адамның екі болмысы бар дейді. Қарапайым адам, сосын жерде тұлға. Кәдімгі адам, сосын тұлға. Ол қалай қарапайым адам, кәдімгі адам тұлға болып өседі. Осы процесті ол суреттейді. Именно қандай жолдардан қандай кедергілер бар. Кедергі ретінде ол мемлекетті, сосын жерде соны саясатын сол неге қарсы не деп есептейді. Так, Бердяевтің шығармаларының өзі, именно шығармашылықтың мәні деген шығармасы бар. Тарихтың мәні, орыс идеясы, адамның мұраты жөнінде, өзін өзі тану деген осы шығармаларының өзі, шынында да сол жаңағыдай батыс философиясына жақын. Кеңестік философияда ондай мәселелер болған жоқ. Тағы не дейміз? Орыс философиясының негізгі анықтамалары қандай десек? Даналықты айту керек. Даналық. Орыс философиясында даналық бар. Сол әдебиетпен байланысты әдебиетінде. Содан кейін орыс философиясы түсінікке айрықша мән береді. Мынау нелерден де слайдтан көріп жатсыңдар, ол басқа мен басқаша кішкене деді. Түсінікке мән береді. Таным керек, білім керек, бірақ түсінік бәріне де қымбат деп есептейді. Сосын жерде орыс философиясында адамды тәрбиелеуге, адамгершілік мәселесіне, мораль мәселесіне айрықша көңіл бөледі. Орыс философиясын кейде панморализм дейді. Әсіресе Бердяевтің ілімін,
Соловьевтың ілімін, Достоевскийдің ілімін, Толстойдың ілімін панморализм. То есть уже тек адамгершілік туралы, ар ұят туралы. Соловьевтың бір сөзі бар. Мен ұяламын, демек мен өмір сүремін. Декарттың пікірі сияқты ғой. Мен ойлаймын, демек мен өмір сүремін. Ол айтады, мен ұяламын, вот ұят мәселесі. Адамның адамгершілігін сипаттайтын осы деп есептейді. Тағы не дейді? Орыс философиясында әрине әртүрлі бағыттар бар. Материалистік бағыт бар. Кімде десеңдер, сол Чернышевскийде, Герценде, Плехановта, Ленинде, солардың шығармаларын материалистік философия деп тануға болады. Философиясында идеалистік бағыт та бар. Сол Чаадаевта, Достоевскийде, Соловьевта, Толстойда. Именно идеалистік бағыт. Бар, енді батыста да бар, материалистік идеалистік бағыт, бұларда да бар. Соны одан да көрі, сонымен бірге орыс философиясын адамға жақын, өмірге жақын, шындыққа жақын реализм деп сипаттаған. Пушкин – это реалист, Гоголь – реалист, Толстой, Достоевский – олардың шығармалары сол шындықты ғана суреттейді, реализм деп сипаттаған. Орыс философиясын қайдан іздейміз деген сұрақ туады. Қайдан табуға болады осы философия? Жоқ қой, әдейі кәдімгі жазылған философиялық шығармалар. Жоқ. Соловьевта бар аздап, басқаларында Бердяев те бар, а басқа дүниелердің бәрі, олар көбінің негізінен жазушылар. Орыс философиясы негізінен, орыс философтарының негізінен жазушылар, ақындар, драматургтер. Қабаттас сонда. А? Мынау. Жоқ, олай емес былай. Центр замок жоқ мында. Кім не деп жатыр? Центр замок жоқ. Алло. Дұрыс қой. Тыңдамай жатсыңдар ма? Алло. Жоқ, ағай, отырып тыңдап отыр, қайта беріңіз. Қабаттаспаңдар, ана біреулер қосылып жатыр. Так. Орыс философиясын әдебиеттен іздейміз. Әдебиеттен. Именно әлем таныған классикалық әдебиеттер бар ғой. Әдем таныған Пушкин бар, Гоголь бар, Лермонтов бар, Грибоедов бар, Достоевский, Достоевский, Толстой. Солардың шығармалары, көркем туындылар болса да, сол шығармаларында именно адам туралы, дүние туралы, уақыт туралы, тарих туралы, дін туралы, Құдай туралы керемет философиялық мәселелер бар. Именно вот сол шығармаларындан соларды іздейміз. Мысалы, Толстой өмірінің соңғы кезінде «Круг чтения» деген екі томдық шығарма жазды. Именно бастан аяқ философиялық туынды. Именно осы ұрпаққа, келесі ұрпақтарға, бәрімізге именно өсиет, аманат етіп жазған шығармасы. Ол шығармаларында ол сондай ғылымға, білімге, дінге, еңбекке, махаббатқа, тарихқа, сосын жерде Құдай, өмір, өлім туралы, қанағат туралы сондай кәдімгі философиялық мәселелерді қарастырады. Иә, классиктердің философтар шығып кетеді. Философия тарихында қандай, кімдер сол мәселелерді қарастырды, соларды өзі аударады орыс тіліне, сосын жерде оларды талдайды, сонымен бірге өз ойын да келтіреді. Мінекей круг чтения. Оның сосын жерде мынау исповедь деген, тәубе деген шығармасы бар. Бұл да бастан аяқ философиялық шығарма. Достоевскийдің күнделіктері бар. Дневник писателі деген шығармасы. Ол да философиялық туынды. Идиот деген Достоевскийдің шығармасы бар. Атынан өзі көрініп тұр. Бұл идиот дегенде ол, мысалы, князь Мышкин деген туралы жазады. Керемет кейіпкер, жағымды кейіпкер. Сондай сирек кездесетін адал адам. Кез келген адамға көмектесуге әзір тұратын адам. Ол ешқандай нақұрыс емес. Достоевский бұл арада идиот деген сөздің философиялық мағынасын, Платон дағы мағынасын, айдей деген. Сондай сирек кездесетін құбылыс деген мағынада соны қолданып айтыпты. Достоевскийдің жаңағыдай әлгі преступление наказание, қылмыс және жаза деген шығармасы, сол шығарма Ницшеге, неміс философына сондай әсер етті. Ницшенің асқан адамы, сверхчеловек деген бір несі бар, идеясы бар. Сол идеяны ол Достоевскийден алғанын ашық мойындайды. Достоевскийдің шығармасын, Толстойдың шығармаларын, сіздер экзистенциалдық философия, экзистенциалдық мәселелерді қарастыратын
философия деп тануымызға болады. Тағы не дейік? Пушкин далайық. Е, ол ақын, конечно, е, былай. Сонда айтқанымды әлем таныған ақын. Сонымен бірге оның е, өлеңдерінде, прозасында ол Оралға неге келді деп ойлайсыңдар? Вот кім Пугачев туралы оның жазғаны. Именно ол Пугачевті сонда айтқанымды әлге не не емес, бас кесер емес, кәдімгі сондай бір не, кейде қажет болса мейірімді бола алатын, қажет болса түсінігі терең адам беретінде суретті түсірейік. Так, Пушкиннің кейбір философтарға, ойшылдарға берген бағасы бар. Мысалы, кімді, ол өз халқының рухын әлемге паш етті дейді. Вольтер деген француз философ туралы айтады. Ол тарих философиясының негізін қалады дейді. Докторс Чадаев, өзінің дос Чадаев туралдағы дейді. Он хотел разбудить Россию атасына. То есть Ресейді ұйқыдан оятпақ болды дейді. Шында да 19-шы ғасырда я Чадаевтың ықпалы мен Ресейде мәдениет саласында Ресей суырылып алға шықты. Ол халқын өз халқын шында да оятты. Ломоносов туралынағы дейді. Ол бір өзі бір философ болды дейді. Оның бірінші Петр I туралы айтқаны да қызық. Вот прорубил окно в Европу, то есть Ресейді Европамен байланыс қатынас жасауға, Петр I-дің тұсында Ресей Европамен қарым қатынас жасай бастады. Тағы не дейміз, естіп жатсыңдар ма? Алло. Я естіп отырмын, айта беріңіз. Иә, айта бергенде мынадай. Орыс философиясында мынау адамға қарсы бағытталған, зорлыққа негізделген революциялық қозғалыс 19-шы ғасырда да, әсіресе 20-шы ғасырдың басында сондай қозғалыстар басталды, солар орыс ойшылдары соған қарсы болды. Иә, мына Чадаев айтады, 1825 жылғы декабристер көтерілісін, иә, 1890 декабристердің көтерілісін ол айтады, ел ішіне іркі салу болды деп тостамайды, ел ішіне іркі салу болды. Достоевскийдің «Бесы» деген керемет шығармасы бар, шайтандар. Ол сол революцияларды Нечаевтың таманы, сондай бір, олардың несін, патшаға қарсы, үкіметке қарсы қозғалысын шайтандық. «Бесы» шайтандар деп, революциялық режимдер шайтандар. Толстойдың өзінің теория ненасилия, зорлық жасамау туралы теориясы бар. Ол да сондай жаңағы да қозғалысқа қарсы неткен. Мынадай бір әдебиетте не деп батыста да бізде де мойындайды, мына мысалы мынадай бір сөз бар. Орыс философиясы сақтандыру философиясы деген. Орыс философиясы это философия предупреждений. Я Чадаевтың пікірінше Ресей орыс халқы басқа халықтарға біздегідей өмір сүрмеңдер деп ескертетін сияқты деп сөйлейді. Міне Ресейде болған трагедиялық жағдайлар басқа жерде болмасын, басқа елде болмасын деген. Қандай трагедиялы жағдайлар бұларды айтуға болады. Мысалы, Қазан төңкерісін айтуға болады. Сосын жерде азаматтық соғыс болды Кеңес одағында, Ресейде. Соны айтуға болады. Сосын жерде мынау Сталин кезіндегі репрессия, миллиондаған адамдардың жазықсыз құрбан болғаны, сондай нені де атауға болады. Тағы не дейміз, мынау қайта құру деген процесс, қайта құру. Сол жаңағыдай батыста ондай нәрсе болмасын деген мағына. Сосын жерде алып елдің Кеңес одағының ыдырауы. Осы да философия предупреждений. Тағы не дейміз? Орыс философиясында мынау орыс ойшылдарының бәрі шетінен зиялылар деген болады. Интеллигенттер, зиялылар. Олар именно халықтың мүддесін өз мүдделерінен жоғары қойды. Өздерінің шығармаларын, өздерінің шығармашылығын именно халықтың емедесін бағыттады. Интеллигент. Орыс философиясында көсем сөз дамыған, публицистика жақсы дамыған. Сол Чадаевтың ілімінде, Достоевскийде, Толстойда, сосын жерде Пушкиннің өзінде де бар. Кейінгі философтарда, Бердяевта, Ленинде, именно сол Ресей туралы, Ресейдің тарихтағы орны туралы, сосын жерде отан туралы именно сондай көсем сөз, сондай бір туындылар болды. Так, тағы не дейміз? Қанша минут болды? Әлі не бар ма? Ал мінекей жақсы. Сосын мынау Чадаевтың история софия дейді. История софия деген сөз бар. Тарих философиясы. 19 минут болды.
Я тарих философии казыр. Так, тарих. Мынау орыс философиясында батысшылдык және славяншылдык деген бағыттар бар. Батысшылдықтарына қалай батысшылдық. Сонша дайыпты айтуға болады, Ленинді айтуға болады, Берді айтты айтуға болады батысшыл. Олар именно Ресейдің батыс жолымен дамыған. Ғылым арқылы, техника арқылы батыстың бозық нелерін, өнегелерін қабылдап, сол батыс жолымен дамыған. Петр Первийдің именно жолымен дамыған қалай батысшылдар. Чернышевский де, Герцен де солардың қатарына қосылуға болады. Но сонымен бірге Киреевский, Аксаков, олардың пікірі, олар Ресей славян халқы, Ресей община арқылы өмір сүреді, Ресей өз жолымен дамуы керек деп сөйлейді. Батыстан үйренетін нәрселер көп, батыстан алайық керек болса философияны да нелерді. Бірақ біздің философиямыз өз дәстүрімізге сай, өз өмірімізден дамуы керек деп есептейді. Сондай бағыттар. Орыс философиясында енді революциялық демократиялық бағыттар дейміз. Оны жаңадай әлгі Герцен мен Чернышевский. Мен екі бағыттан. Ленин солардың несін айтуға болады. Мынау енді біздер осыны жазамыз неге? Сосын жерде YouTube-қа саламыз ғой. Сол арқылы қарайсыңдар. Сосын жерде мынау нелерден жаңадай неден слайдтардан алсаңдар, соны жақсы болар еді слайдтардан. Ал әзірге айналайын. Аман болыңдар. Жақсы, ағай, сау болыңыз. Сау болыңыз, рахмет көп.